мұсылмандар мешітке асығады, Аллаға дұға етіп сәждеге бас ұрады. Раббымның рахым нұры ғаламға шашылады, күнәлер кешірілсе жолыңда ашылады. Жұма деп мұсылмандар сәждеге жығылады, Алланы еске алғанда жүректер тынығады. Имамнан уағыз тыңдап жанымыз жылынады, намазда сап түзейік бет қалып құбыланып. Әкеге дұға арнайым, жұма деп мұсылмандар парызын атқарады, Аллаға сенген құлдың үміті ақталады. Фәниде болмаса да бақида бақ табады, махшарда үмбетім деп пайғамбар мақтанады. Жұма деп мұсылмандар Құранға қол жаяды, кешірген болса есімді әншімізге ду қол шапалақ. Әніңіз өте тамаша екен, жұмаға жүрші бауырым деп. Шынымен де барша мұсылман қауымының жүректегі имандары арта берсін деген ниетпен сізге көп-көп рахмет. Өнеріңіз тек қана биік шыңдардан көріне берсін. Жақсы күндерде кездескенше, бұйырса біздің тойымыз болады, иә, нәзікпен жарасқанын. Сол тойымызда сізді асыға қонақ ретінде күтеміз. Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі осы келіп жеткен Рамазан айы бәрімізге құтты болсын. Кешегі қадір түнінде тілеген тілектеріңіз қабыл болсын. Рахмет. Көп-көп рахмет. Сіздерге де үлкен көп рахмет осылай жастарды қолдап, көмектесіп жатқандарыңызға. Әрине, бұйырса тек қана жақсы күндерде кездескенше, Нұржан Али, ду қол шапалақтарыңыз. Қатысушылар, біз бағдарламамызды жалғастырақ. Келесі кезекте Ақкенженің қандай жаңалығы бар екен, бірге білейік. Ақкенже келе. Жақсы барлығы. Өте әдем болып тұрсын, көйлегің жарасымды. Рахмет. Ұзақ күткен үміткер келді, Рамиле есімді. Я келді, бірақ өкінішке орай кездесу болған жоқ. Кездесу болмады? Жоқ, болған жоқ.
Бірінші күні келген кезде мен жұмыста болдым. Келесі күні ол Жаркентке кетіп қалған болатын. Ах, кенже. Я енді кеше эфирге келуінің өзі біраз қиындық тудырыпты негізі. Қиындық? Я. Бірге сұрақшы, Рамельден, қандай қиындық, неге кездесу болмады? Рамиль, сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Жағдайыңыз қалай? Жақсы. Кездесу болмады сет қызымыз? Не болды? Я болмады ол. Неге байланысты? Жоқ. Жұмыста болам деді, сонымен кездесу болған жоқ. Жұмыста болам деп, сізге кездесуге уақыт бөле алмады ма қызымыз? Я жұмыста болам деді, сонымен кездесе алмады ма. Ақ, неген негізі мен? Негізі бірінші күні келген күні ескерткен болатынмын. Магазинге жұмысқа баруым керек болды. Бірақ келесі күні эфирден кейін мен хабарласам деп айтқан болатынмын. Эфирден шықтым, жаздым, бірақ ол уже Жаркентте болып қалды. Енді әрине сол күні сенің қоңырау шалғаныңды күткен шығар. Жоқ, эфирден кейін шыққаннан кейін сөйлестік қой. Мен жұмысқа бара жатырмын деп сөйлестік, жұмыстан шыққаннан кейін сөйлестік. Түнде бір-бірімізбен хабарластық, таңертең звондап маған айтқан болатын, Жаркентке шығып кетуім керек деп. Мен айттым, бүгін мен эфирден шығайын, сосын хабарласам, кездесіп, болғаннан кейін мүмкін жұмыстарың шұғыл болса, я жұмыстарыңды бітіріп келе сал деп. Бірақ мені күтпей кетіп қалған. Я, бір жұмыстарыңыз болды ма, Рамиль? Не болды? Болды, жұмыстан шығып кеткем, я. Енді өзіңіз таныстыққа келдіңіз енді. Араға бір күн салып күте тұрғанда Ақкенжемен әдемі кездесу ұйымдастыратын едіңіз. Жоқ әлде басқа нәрсе әсерін берді ме сізге? Жоқ, срочно кету керек болған, жұмысып қалған ғой Жаркентте. Соған кету керек болған. Көңіл күйіңіз жақсы ма, Рамиль? Алдында жарқырап, сондай нұрлы, өзі ялшақ боп келіп едіңіз. Не болды? Венера ханым, айта кетсем. Қызымыз сеніміңізді ақтамады ма? А? Қызымыз сеніміңізді ақтамады ма? Не болды? Біреу ренжіп қойды ма? А, Рамиль? Ой, жоқ, шым ренжіген жоқ. Бәрі жақсы ма? Иә. Венера ханым, мына жерде Ақкенже Рамильді қорқытып қойған сияқты, білмеймін ондай. Білмеймін? Кездесіп үлгермей бірден. Иә, жалпы бұл жерде Ақкенже көп сөздің керегі жоқ та, жалпы сенде біріншіден ниет болған жоқ, екіншіден сен келген үміткерді менсінбедің. Жалпы ашық әңгіме айтайық, шынайы жобада. Сен жалпы келген кезде түріңнен ақ білінді ғой, эмоцияңнан қандай жалпы күйде болғаның. Сондықтан давай по-чесноку айтайық. Ал мен ойлаймын, да басқа мәселе, өткені мен Ақкенженің бірлесесіп қалған едім. Менмен бірге кездесуге біреулерін шығындаршы, мен кішкене қорқып тұрмын дегенде. Мүмкін бір нәрсе мәселе болған шығар, Ақкенже. Қандай мәселе болуы мүмкін? Негізінде үлкен мәселе бар, бірақ мен оны бұл жаққа шығарып айтқым келіп тұрған жоқ. Жігіттің абыройын түсіргім келмейді. Маған өз басыма жеке қалай айтсам екен, біртүрлі көрінген жігіт 92-ші жылғы екен, 32-де жасы. Бірақ келген кезде 30 жастамын деп айтты. Екіншісі, енді екінші мәселе кеше эфирге... Жас көрінгісі келген шығар, алдында да Аружанның үміткері өзіне жас қосып айтып еді ғой. Енді танысуға келгеннен кейін, енді 30-32 разница жоқ сияқты деп ойлаймын. Деген ая, екі жылдың әсері қандай болады? Жоқ, ол ғана, ол емес. Негізінде кеше студияға келе, енді бүгін эфирге шығамыз деп хабарласқан болатынмын, бірақ қаражат жағынан қысылды, ақшасы болған жоқ. Енді мен енді былай да айттым, бірақ мүлдем енді мүмкіндік жоқ дегеннен кейін өзім төлейін деп ойлағам, жаздым, қанша теңге кетеді жолыңа деп. Бірақ енді намысқа тырысып бүгін келді. Сен үшін келіп отырған енді, Ақкенже? Иә, рахмет. Бағалаймын, үлкен рахмет. Бірақ білмеймін, енді танысуға келген жігіт бір рет кездескеннен кейін үйленіп кетпейміз ғой. Кешеде маған ертең келу керек, ертең шығамыз ортаға деп айтқан кезімде аудио жіберіп тұр ғой, эфирге шықпайық екеуміз, үйлене салайық та дегенше. Әдемі ұсыныс. Жоқ, енді негізінде енді қарашы, Ақкенже, жігіт өзінің ойлағанын жазды,
Демек, соң шақты қатты ұнадың, бір көргеніне ғашық болатындай қарусың, ой? Мүмкін ұнаған шығармын, бірақ енді, Венера ханым, менің екі қызым бар. Мен өйтіп, бір рет ажырасып келгеннен кейін, екінші рет ондай қадам жасағым келмейді. Сондықтан маған, енді бір, даже кездескен де жоқпыз, біз осында сырласу кафесінде сөйлескеннен кейін, только WhatsApp желісі арқылы сөйлестік. Мен үшін ондай нәрсе білмеймін, маған уақыт керек, мен білуім керек, мен ол адамның қандай екенін білуім керек. Мінезін басқа, енді шын мәніне келгенде қаржылай мәселесі кішкене бір әсерін тигізді. Ақкенжеге айтсам болады ма? Ақкенже, менің ойымша сіз бұрынғы күйеуіңіз туралы жақсы пікір всегда айтасыз да. Күйеуімді сыйлаймын, бізде сыйластық жақсы. Менің ойымша бұл жігітке сіз үміт бермей-ақ, күйеуіңіздің екінші әйелі болып бәйбіше болсаңыз да, менің ойымша бақытты семья болып кететін сияқтысыздар. Екінші әйелі болғанда жоқ, мен неге, не үшін мен екінші әйелі болуым керекпін, неге мен олардың семьясына араласу керекпін. Ол, мен, сендер естімейсіңдер, мен айтқан болатынмын, егер де ол осы уақытқа дейін үйленбеген болған жағдайда мен қабылдайтын едім деп. Венера ханым, менде сұрақ бар да бұл жерде. Сіз, например, үйленуге келіп отырсыз, білдіңіз екі қызы бар деген сияқты. Жалпы өзіңіз аяққа нық тұрып алғаннан кейін келу деген ойыңызда болған жоқ па? Қазіргі таңда жігіттерден солай келеді да, біз жас қыздарымыз лады, оны түсінеміз, бірге көтерілгенге көнеміз деген сияқты ғой. Бірақ Ақкенже оның көтерілген екі қызымен бірге күтіп отырады деген сенбеймін мен өз басым. Жалпы қазір аяғынан нық тұрған ер азамат керек деп ойлаймын. Себебі Ақкенжеге ғана емес, оның жанында екі қызы болғаннан кейін оларды да асырау керек қой. Рамиль, жауап берсеңіз сұрақтарға. Маған ба? Енді қараңызшы, Рамиль. Болашақта жалғыз мен тұрмысқа шықпаймын ғой дейді. Білмеймін, өзім үйленіп көрген жоқпын өмірде. Енді менің екі қызым бар дейді. Оларды асырау мәселесі орын алады. Қаржылай қамтамасыз ету деп. Өзімді әрін асырап жүрген адам ғой мен. Асырамай айтсақты мен. Ол асырай алмай сияқтымын дегеннен бұрын Ақкенже сіз неге ол мәселені айтпайсыз? Мысалы, сіз білмеймін, қаражатқа тақалып қалдыңыз деп ойламаймын, ең бірінші болған нәрсе, бір сізден бір ладно. Жоқ, ол мәселені айтқым келмейді. Негізі одан да үлкен мәселе бар, бірақ енді бір-бірімізге сай емеспіз деп айта салайыншы. Ол мәселені үлкен қып шығарғым келіп тұрған жоқ. Бірақ та жігітті батыл деп айта аламын. Не каждый мужчина признает, что он не может обеспечить другую семью дегенде. Айтып жатыр, мен өзімді үйреніп қалдым деп. Рамиль, алдында эфирға негізі сондай жарқын, жылы жүзді, сондай бір ақ пейіл жақсы ниетімен келіп еді, таныстық болмаған. Ақкенже сыртта ренжітіп қойған жоқсың ба жігітті негізі? Жоқ. Бірақ Ақкенженің тарапынан осыдан да күрделі мәселе бар, бірақ айтқым келмейді дейді. Жалпы таныстық жалғаса ма, Ақкенже мүмкіндік беріп көре ме, барлығы жарнамадан кейін алсын. Қазіргі жігіттерге не көрінгенін білмеймін. Бұрында оның барлығын жасырын түрде жасайтын еді, жасайтын болғанда қалай айтатын еді, айтқысы да келмейтін еді, ол іс-әрекетінен білінетін еді. Қазір ер азаматтар тіпті ұялмай, мен оны смело айта аламын, ұялмай деген сөзді. Мен енді жағдайым өзіме ғана әрең жетпей жатқан кезде басқа бір адамды қалай асыраймын деген ұғылып айту қаншалықты орынды жандәулет? Жігітке сын ғой, жігіттікке сын ғой үлкен. Жоқ, жігітке сын болған кезде негізі жігіттің эмоциясына қарасаң, екеуінің арасында сәл басқаша әңгіме болған сияқты да. Өйткені қалай айтсам ба, жігіт кәдімгі бүйтіп серьезно отырды, ренжіген түрде мен байқаған бойынша мен асырай алмаймын, өзімді әрең асырап жүрген адам деген сияқты. Жағдай білмеймін, бәлкім Ақкенже жүрегіне бататын бір екі ауыр сөз айтып жіберді ма, неге типа ақшаң болмаса не үшін келдің деген сияқты. Бірақ жалпы Ақкенже ғана емес, любой қыз солай айтады деп ойлаймын. Себебі менің жанымда екі қызым болып, мен мына жаққа тұрмысқа шығуға келетін болсам, маған сонда ер азамат келсе, мен айтатын едім, сен кішкене ойланып келдің ба деген сияқты, неге олай сенімді болып тұрсың деген сияқты. Тем более асырай алмаса ол, білмеймін, сонда ол ер азаматқа ол үйлену үшін келді ма, или оны алып асырау үшін, жар іздеу үшін келді ма, түсінбедім бар ғой. Қазіргі енді ол кісіге ғана тиесілі сөз емес, көп ер азаматтар бәрі емес деп бірден айтайық, Жандәулет. Немене сен бәріне көзге, көпке топырақ шашатсың деп айтасың. Көп ер азаматтар өздеріне әйел емес, қалайтысам екен, келсінше бір қарама-қайшы адамды іздейтін секілді. То есть мен үнемі бір сөзім бар, мен өзіме мүмкін, егер де мен өзімді асырайтын болсам, сен маған жағдайың жетпесе, онда маған күйеу керек емес шығар дегенде, мен онда әйел алайын дегенде ше, мен еркек болайын орнына дегенде ұстанымдамын, мысалға мен, Жандәулет. Бірақ қарашы сен ұстанымыңда, жарайды, сен дүние таптың, бай болдың, бақуатты болдың да,
бірақ арасында не жоқ? Арасында махаббат жоқ, дұрыс па? Бірақ махаббатты да ақшаны табуға болады ғой? Жоқ, махаббатты ақшамен таба алмайсың, шатасыз ба? Махаббатты да ақшаны да. Сен дейді да, қанша жерден әлемді басқарған ханшайым болсаң да, бірақ үйіңе келген кезде бәрібір бір еркектің жылулығын аңсайсың дейді да. Дәл сол секілді сен қанша жерден президент болып ел басқарған еркек болсаң да, үйге келген кезде бір ханшайымның жылулығына зар боласың дейді. Сол себепті сен қанша жерден дүние бол, аяққа тұр, басқа бол, бірақ не дегенімен де сенің жанында рухани махаббат сыйлап тұратын жан болу. Бірақ менің ойымша қанша жерден ол адам жас көріп тұрсаң да, болашақта өзіңді ғана ойламайсың ғой, енді балаларың болады деген сияқты. Либо ол адам таңдағаннан кейін екеуіне жұмыс істеп мүлдем бала тумау керек деп ойлаймын. Себебі ол баланы туғаннан кейін әйел адам үйде отырып қалады, сонда ол балаға не бересіңдер, мә біздің махаббатымыз же деп бересің ғой, оны қалай киіндіресің, біздің махаббатымыз киініп жүр деген сияқты. Сен мен сөзімнің төркінін түсінген жоқсың айналайын, рахмет үлкен, сосын түсіндіріп беремін. Ал бірақ қазіргі жігіттердің мен қарным ашатыны, қалай айтсам болады, қыздың сырт келбетіне қарайды да. Ой, жігіттің жігітке қарны ашатын күні болады екен ау. Ой, иә, мен шынымен қарным ашады. Қазір мысалға, қалай айтсам болады, қыздың сырт келбетін көреді да, болды, ол мен сырт келбетіне ғашық болып келеді. Ал оның ары қарай талабын, қыздың өмірінің көзқарасын зерттемейді. Мысалы, алдындағыдай Жанелдің кім алдыңғы үміткері. Мысалы қарасаң, Жанель ол ашығын айтты, маған осындай жігіттер керек деген секілді. Ал ана жігіт былай қарасаң оның бірде бір талабына сай келмейді де Жанельдің. И мен шынымен де қалай айтсам болады, сен когда бір қыз таңдаған кезде оның талаптарын зерттеп барып таңдау жасаған дұрыс деп ойлаймын. Шынына келген кезде талап бәрімізде бар ғой, сенде де бар талап іштей, менде де, Жанельде де. Бірақ та белгілі бір адамды сырт көзден жай ғана таныспайсың, сәлем деп те айтпайсың, жай ғана бүйтіп қарап мынау менің адамым секілді деп іштей таңдап қойған кезде талабыңды автомат түрде ұмытасың ғой. Мойындайықшы. Негізі иә, жалпы ер адамдарда қалай екенін білмеймін, жалпы қыздарда солай да, например, біреуді ұнатып қаласың ба, онымен даже сөйлеспесең де, онымен қатты жақын араласпасаң да, просто адам өзі бар болған үшін ғана ұнап тұрады да саған. Сондай жағдай болғаннан кейін білмеймін, бірақ түбі неге апарады? Бәрібір түбі айырылысады ғой. Неге? Қосылып жатқандар да бар ғой. 100% 30% қосылып жатқан шығар, қалған 70% ажырасып жатқан жоқ па? Енді білмеймін, егер де шынымен де өзің талабыңа сәйкес келмейтін адамға қосатын болсаң айырылысады дейді. Сіз ол оймен келісесіз бе? Құрмет көремен жаза кетіңіз. Ортада Ақкенже мен Рамиль кездесу болмаған, шұғыл шаруаларға байланысты Жаркентке шығып кеттім деп жігіт айтып отыр. Ал Ақкенже, тырыстың ба кездесуге? Мысалы бүгін таңертең байланысқа шығып бір шыны шай ішіп қайтайық деген ниетің болды ма? Таңертең мен студияға келемін дегенше ол уже келіп алған болатын. Кешеден бері сөйлесіп жатырмыз WhatsApp-тан, кездесу жоқ мүлдем. Сенің өзіңнің талпынысың болды ма, өзіңнің ниетің болды ма? Қарашы Ақкенже, сен бір-біреу қинап осы әңгімен айтқызып отқан сияқты болып отыр да. Жақсы, енді бардық енді деп не болды Ақкенже? Жоқ, қызықсыздар сіздер е, қатысушылар. Үміткер қайда деп өздеріңіз күтесіздер е. Бір кездесіп қайтуға неге мүмкіндік бермейсіздер ме? Жоқ әлде шаруаларыңызды ысырып қоюға болмайды ма деген сұрақ. Жұмысқа бір-екі сағат кешігіп баруға болар ма еді Ақкенже? Кешігіп барғанда аптасына определенный күндері ғана барамын мен жұмысқа. Сондықтан сол күндерге енді менен бөлек ол жаққа суретке түсіретін адам келеді. Сондықтан сол күндерді таңдап қойған болатынбыз. Бірақ мен енді жұмыста бірнеше адам байланыста жүреді. Демек сен де бір механизмнің бір бөлшегісің ғой. Сен келмесең демек басқа адамдарға да қиындыққа түседі деп айтып отырсың ғой. Бірақ бұл схема кез келген жұмыс орнында бар. Жоқ, мен ойладым ғой, ол келесі күні Жаркентке шығып кететінін мен мүлдем ойлаған жоқпын. Шаруам болды деді. Сіз сол күні қалада күттіңіз бе, не болды Рамиль, өзіңіз айтып беріңізші. Венер ханым, жоқ, ертесі күні сөзі кездессін деген мен. Ертесі күні келгенде кездессін деген мен. Венера ханым? Венера ханым айтсам ол ма? Жұмыста болды бірақ. Жұмыста болдым бірақ. Жоқ, бірінші күні жұмыста болдым, а келесі күні негізінде эфирден шыққаннан кейін кездесеміз деген ой болған екеумізде де. Бірақ мен уже эфирден шығып сағат 4-те жаздым, мен шықтым деп сөйтсем ол уже Жаркенттемін деді. Венера ханым, жұмыстарыңызбен Рамиль бөлісіп өтсеңіз, қазіргі таңда немен айналысасыз? Сол шұғыл шаруа жұмыс деп айтып отырсыз ғой. Қандай жұмыс ол? Жоқ, қазір мен не деймін, Жаркент жақтан маған. Иә, сол. Неге мал қарап отырмын қазір сияқты мен? Иә, ауылда мал шаруашылығы. Сияқты.
Мен мына жерде Рамилді түсінбей отырмын да, 30 жасқа келіп мен асырай алмайым деп жатыр да. Жалпы өзіңе қалай көрініп отыр бұл нәрсе? Да, өзі өмірді өзіңді әрін асырай. Жоқ, жарайды, Рамилді түсінеміз ғой, бірақ та мына жерде мен Ақкенжені түсінбей отырмын да, Ақкенжені не майыс болсың жалпы, білмейді, 18 жастағы қыз сияқты бұл жерде мұқтаж сен ба или ол ма, мұқтаж адам сенсің ғой жалпы, сен обязательно жігіт қашан шақырады екен деп күтіп отыру міндетті емес қой, Тимоглавы Самаева позвать да, неге сен өзің талпынбадың, айтшы, бұл жақта енді мұқтаж болып келгендіктен сен де бір рет қадам жасасаң ол ұят дүние деп ойламаймын жалпы, ты сама оған. Сонда Жанелге істеуге болады да, сонда Ақкенжеге істеуге болмай ма не? Атың Ақкенже ма сенің? Ақкенже жауап берші. Жоқ, мен атым Ақкенже болмаған. Әй, сен немене айтып отырсың? Өзің үшін жауап бер, түсіндің ба? Немене айтып отырсың? Хватит уже. Хватит. Мен өзім үшін жауап беріп отырмын. Просто сен қызың. Әр жерге мені қыстыруды қой. Микрофон түсір, мен сөйлеп алайын. Мен сені қыстырып жатқан жоқпын. Мен Ақкен. Жоқ, сен айтып жатсың ба бұл нәрсе? Мейір айтып жатыр ғой. Қарасай сен тыңдасай. Жоқ, Венера ханым, мен адамшындай білмейм ба? Не білмей? Жанель, ойыңды толықтырып. Мына жақта түсініп отырған жоқпын. Сонда мұқтаж екенбіз деп бізді асырай алмайтын ер азаматқа шығамыз иә, тұрмысқа. Біз оны бір рет счет төлет, бірақ біз оны өмір бақи асырап өтеміз ба? Сонда сен айтқың келіп тұрған сол нәрсе. Тұрмысқа шықпай ақ қой. Жай ғана бір рет сыйластық ретінде кездесіп қайтсайшы, ол қиын емес қой. Бір 10 мың теңгеге бар шығар. Кездескісі келді, ол ер азамат өзі жаркенге жоқ, осы жақта мысалы сыйластық, сыйластық деп өздерің айтасың да, сол сыйластық неге таныта алмады Ақкенже үміткерге деген? Венера ханым, жоқ, бұл жерде мен жауап беріп кетейінші, иә, рұқсат болса. Мен жауап беріп кетейін, қара, бірінші күні я жұмыста болдым дедім, қайта-қайта айтып жатырмын, негізі ше, естіп жатырсың ба, естіп жатқан жоқсың ба? Өйткені енді менің қарашы, келесі күні ол кетіп қалды, бірақ иә, мен негізі ойлағанмын, бүгін сенбі күні немесе ертең демалыс күні жолығамыз деп деген ой болды, бірақ менде екі қызым бар ғой, мен қалай маған кеше мысалға жолыма ақшам жоқ деп айтты, мен де біреуге нәзік болып көрінгім келеді, мен де қасымда бір ер мінезді еркекті көргім келеді. Мен қалай нәзік болғым келсе, нәзіктің қылығын істесеші, осы сияқты отырған қыздар сияқты. Қарашы, сен қазір мына жерге тәкаппарлық танытып отырсың да, еркек бала деген кісі. Жоқ, жайық, мен саған жауап берейінші осы жерде. Мына жерде жаңа сен Мейірбек айтып отырсың, типа үміткерді бағалау керек деген нәрселерді ше, оны сен айтпай ақ қоясың, иә? Үміткерді сен бағалап қарап, тоқта, мен айтып қоямын. Тоқта, мен айтып қоямын. Болмаса еркектер басыға шығады деп кезінде өзі айтты емес па? Тоқта, мен қазір бәрін тыңдап отырған жоқпын, мен өзімнің ойымды анық жеткізіп алайын. Мына жерде Мейірбекке айтып кеттім, сосын Манаржан, мына жерде Жанель саған ештеңе деген жоқ, сен өзімен өзің килігіп Жанельді араға тығудың керегі жоқ. Әр қыз өз өзін бағалай білуі керек. Мәселе тақырып Жанельде болып тұрған жоқ қой, сен неге барлық фокусыңды Жанельге аударып дәлелдеуге тырысып отырсың? Мен Жанельді мысалға келтіріп жатырмын. Екі қызды салыстырмалы түрде, қайсы бір бірінен біреу кем емес қой, қыздарды бірдей бағалаңдар деп айтып отырсың. Түсіндік, Манаржан, тікелей ұрысқа айладырмашы әңгімені, өтініш. Содан кейін Манаржан, болды, иә, саған жауап қайтарылды. Одан кейін мына жерде Ақкенжеге келсек, Ақкенже кездескен жоқ, иә, бәріміз біліп отырмыз, Ақкенже саған ұнаған жоқ, оның әңгімені ашығын айта салу керек та, бұл жерде андай болып қалды, мындай болып қалды деген сияқты нәрселер керек емес. Сен кездескің келген жоқ, ол жігіттің маған жағдайы жетпейді деп әңгімені ашығын айтасың, саған ешкім ештеңе демейтін шығар деп үміттенемін. Жоқ, қараңыздаршы, олжас, сен мысалы бір кездесіп тұрғанда не бар болуы мүмкін, иә? Мысалы жігіт айтқан шығар қаражат мәселесіне байланысты деп. Енді қыздар бір шыны шай ішіп қайтуға менің ойымша бір қомақты қаржы кетеді деп ойламаймын, иә? Бірақ... себебі сіздер мұқтаж жансыздар. Жоқ, әлде өмірлік принциптеріңіз бар ма? Мен қыз баласымын, болды, мен бір тиынымды ешқашан еш жерде шығармаймын деген. Бірақ... жарайды, ешқайда бармай ақ қойыңыздаршы, бір саябаққа барып жүріп қайтудың өзі бір тегін дүние ғой, Ақкенже. Yeah, yeah, қателесем бе? Жоқ, қателеспейсіз. Мен кеше мысалға ол жолыма ақша жоқ деген кезде мен уже өзім берейін деп тұрғанмын жолына ақшасын. Бірақ жігіт қабылдамады, иә? Жоқ, жігіт өзі тапты. Бәрекелді. Жоқ, ол... молодец, иә. Бұл жерде кездесіп... көрдің ба, намысқа тырысып, бар жауапкершілік алған қадамын соңына дейін басып келіп отыр ғой барлық сұрақтарға жауап беру үшін. Жоқ, Венера ханым, жоқ, ол мен бота аяқтап кетейінші, кездесуге ниет болды,
бірақ мен эфирден шығам дегенше Жаркентке кетіп қалдым. Жоқ, қарашы, Ақкенже, сен айтып отырсың. Енді мен үшін бұл мәселе, екі қызым бар. Әрине, оның барлығы түсінікті. Мен саған ол нәрсені сырып қой деп айта алмаймын. Мен айтсаңшы. Иә, айта қойыңыз. А, сізге бір сұрақ бар да қоятын. Күйеуіңізбен әлі сөйлесесіз ба? Күйеуіңізбен ше? Иә. Мен бірінші күні сізден сұраған едім ғой. Неге ол сұрақты қойдыңыз, Рамиль? Сіз үшін мәселе ме? Білмей, сол жағына қиын болып тұрды маған. Демек, сол нәрсе әсерін берді ме, сол әңгіме сырласудағы болған? Иә. Yeah. Не деп айтты Ақкенже? Рамиль? Күйеуіңізді жақсы көресіз ғой? Жоқ, жақсы көремін. Жақсы көрмейсіз? Жақсы көремін деген әңгіме болды ма өзі? Жоқ, егер күйеуіңізді жақсы көрсеңіз, мен тоқтатамын таныстық. Ақкенже айтшы, жоқ, сені жақсы көремін деші. Жоқ, Рамиль. Жоқ, егер мен жақсы көремін десем, тоқтатпаймын. Бұл жерде негізінде үміткер мырза қысылып отқан сияқты кішкене. Негізінде бір орталарыңызда бір әңгіме болды, бірақ сізді ойлап па айтқысы келмей отыр да жерде. Бар, бір нәрсе болған сияқты, иә? Бекерден бекер сұрамайды ғой. Иә, жігіт, сіз Рамиль мүлдем басқа болып бүгін келіп отырсыз да мысалы. Ақкенже сырласу кафесінде өткен өміріме оралғым келеді деген әңгімені қозғады ма? Не болды? Венера ханым, мен жақсы көремін деп айтсаң тоқтатпаймын деген. Жоқ, жоқ, мен айтсаңшы, тағы да тұрыңыз. Кеше мен бір лайф көргем тағы телевизордан. Ана Даниял мед, кем мед? Я, я. Даниял. Мені мәселе қайдар жүр. Соны көріп қалды. Қаныш болып тұр ғой екі ортада. Және де Ақкенже, соны айтпасын деп сіз барынша әңгімені аударып, жолда ақша сұрады, бергім келді деген сияқты теманы ауыстыра бересіз. Ал мына кісінің айтатын ішінде бір әлі нелер бар, сөздер бар. Соны қысылмай айтсаңыз ашылып, барлығын осы жерде бірге талқылайық. Кеше соны байқап қалдым тағы, Даниял деген. Жоқ, ол жерде, ол жерде. Демек, Даниярмен болған әңгіме тікелей сізге әсерін беріп отыр. Кеше көрдім ғой мен. Көрдіңіз? Иә. Yeah. Ақкенже? Сауда ойланып кеттім. Жоқ, кеше. Қандай ойдасыз енді? Венера ханым, қоса кетейінші, кеше ол жерде Данияр жазды ғой оған, Ақкенже оған жазған жоқ. Байқасаңыз, не дедің Даниярға байланысты кеше? Ақкенже, өзің айтып бер. Қай мәселені? А, жоқ, негізі эфирден шыққаннан кейін сұрады, мен эфирді көріп отырмын. Жоқ, эфирде сұрақ қойылды. Егер де Данияр келетін болса, үміткер болып, сенің жауабың қандай болды сол кезде? Мүмкін қабылдаймын деген. Бірақ мен ескеру ол кезде, егер сен эфирді көрдің ба, мен айттым, мен үміткерім бар дедім. Бірақ егер үміткер жоқ болған жағдайда деді, мүмкін қабылдаймын деген жауап болды. Бірақ екеуміз өз ара сөйлескен болатынбыз ол туралы. Сол жауап сізге, сіздің шамыңызға тиді ме? Иә, сол жаңа Даниял деген кісін. Қалай бар, солай ашық айта беріңіз. Бұл жерде неге шынайы жоба, шынайы эмоцияңыз қалай? Қызғандыңыз ба? Соны ашық айта беріңіз. Біз сізді жек қоймаймыз. Соған жынымса кетті Даниялға. Бұл кісінің реніші орынды, өйткені Данияр сізге үміткер болып келсе қабылдайсыз ба десе, сіз интрига тастап кеттіңіз да, Ақкенже, мүмкін деген сияқты Данияр келсе қабылдаймын деп. Конечно, үміткер бола тұра сіз Даниярды күтіп отқан сияқты болып қалдыңыз да, реніші орынды деп. Үміткер жоқ жағдайда деген сұрақ қойылды. Иә, үміткер жоқ жағдайда деп айтты. Жоқ, енді бұл мен аяқта сұрағым келеді. Болашақта екеуіңіз енді барлық жасы болып үйленетін болсаңыздар, Ақкенжеге бір ер азаматтың тарапынан қызығушылық болатын болса, сіз сонда айтасыз ба? Ана ер азаматтың саған деген қызығушылығы бар, сол үшін екеумізде барлық тоқтайды, ажырасамыз деп сөйтіп кетіп қаласыз ба? Бір қол сілтеп, жалпы ер азаматсыз ғой, қыз үшін күресу деген жоқ па сізде? Жанел, қарашы, иә, ер азамат өз таңдауын жасап келді, бірақ қыздың тарапынан өткен өміріне байланысты бір комментарий болған, иә, бұрынғы күйеуімен араласам деп, және өзге қыздың үміткері көз қырын салып жүргені кеше эфирде анық көрдік. Сол кезде бұл жігітті мазаламау керек пе бұл сұрақ? Бірақ Венера ханым, бізде үміткер жоқ болса, бізде айтатын еді қабылдаймыз, иә деген сияқты. Қызықсыздар сіздер. Сіздердің сезімдеріңізге міндетті түрде барлығы назар аудару керек. Ал үміткердің сезімі сезім емес пе? Таныстық жалғаса ма? Барлығы жарнамадан кейін алыстамаңыз. Ортада Ақкенже және де Рамиль араларында бір ақша мәселесі туындағаны анық, және де оны жасырмай айтып отыр. Бірақ жігіттің реніші мүлдем ода емес, иә? Мүлдем басқада. Ерсұлтан айтады, енді маған ешкім сөз бермейді, маған жаңағы бір жол бермей жатыр деп жатыр. Енді осы жерде мүмкіндік туындап тұр, екі микрофонмен қатар сөйлесең болады. Иә, рахмет сөз беріп жатқандарыңызға. Студияда сөйлемесек те осында сөйлейік. Шөмен ба? Микрофондар бір-біріне шағылысса, кішкене шум тудырады екен, сол себепті біреумен ғана сөйлейді. Ойлаймын, жігіттің кішкене неуверенностьі. Өйткені несі, үміткер болып келді, Ақкенжеге үміттеніп келді, эфирден тап қаншама халықтың алдына шығып жатыр. И бір күнге ол сонда ойлады ма, бүгін келем, Ақкенжемен танысам,
Ақкенжемен танысам, кейсем, сол кетем деп ойлап келген сияқты жігіт. Ал енді брат, мынандай ситуация былай елестетейік. Сен үміткерің бар да, үміткерің сенің бар, бірақ үміткеріңе турасы, қатысушы болып, сен үміткер болып келесің қызға, қатысушы болып. А үміткер болып, қатысушы сол, үміткер қызыңа айтады қатысушы. Таныстық үстінде жүрген, бывшиің келсе сен қабылдайсың ба, да сенің таныстық үстінде жүрген қызың, я қабылдайын десе саған приятно бола ма? Ол бывший емес қой, да, кім, Даниярды айтып отырсың ба жазған? Ол жерде айтты, Данияр жазды. Ақкенже сол перепискан көргенде де. Данияр емес. Бұрынғы арақатынас күйеу. Я вот представь просто, тура осы ситуацияны өзің болсаң. Ол ситуацияны жігіт көрген жоқ, оны айтып отқан жоқ, жігіт кешегі ситуацияны айтып отыр. Бұл жерде жігітте айқын көрініп тұр ғой, ешқандай поступ болған жоқ мысалы. Жана жігіт бұрынғы күйеуін айтып отыр ғой, сіз қазір бұрынғы жігітіңізбен сөйлесесіз ба дегенде Ақкенже я деген кезде а деп есеңсіреп қалды ғой. Мен Даниярды ойлап отырмын. Бүгінгі жігіттің айтқанда да енді по-любому ясный дело ғой, басқа семьясы бар, бала шағасы бар. Мүмкін емес нәрсе ғой. Просто өзі соны ситуация қылдырып отыр да. Қара Есұлтан, енді бұрынғы жанұясы бар, отбасы бар адамды Ақкенжені өзі неге қозғап отыр онда? Егер де мүмкіндік болса, әттең мүмкіндік болмай тұр, мен қосылатын едім дегенде ой не үшін салады ол нәрсе? Оны Ақкенже, мен алдыңғы эфирлер көрген, бірінші рет айтып отқан жоқ, осыланда да айтқан оны Ақкенже. Сол дұрыс емес қой, жігіттің жүрегі. Жігіт соны көріп келіп отыр ғой, ұстанда. Ақкенже зайка. Көрмеді ау. Ақкенже зайкарын жасап отыр, лақтырып қояды да, қарманын тартып алады. И соны көретін біліп, сол былай. Ал Ақкенже тараптан жігітпен кездеспеуін себеп осы деп ойлайсың ба? Яғни Ақкенжен жүрегі болсын емес, кім келсе де осылай бір кездесу деген қайтады деген. Алдыңғы Дәуіржанмен де қатырған жоқ қой, кездесулерін мойындау керек қолына сенді. Иә, мне кажется, солай. Этот үміткер ұнаған жоқ сразу. Бірінші кірген кезде де, шымылдық ашылған кезде де Ақкенженің язык мой враг мой деп тұрмын ғой. Ана айтады ғой, бір тілің сенің денеңнен көрсетеді деймін ба, қалай? Иә, эмоциясынан білініп қалды. В общем, бір сөзін айтқан кезде құдай ау, бір айта алмайтын сөздер айтпашы еді батыр алдағы уақытта. Жігіт тарапының ренішін мен толықтай түсініп отырмын. Дегенмен де кездесу де болмаған, белгілі бір мәселелер де бар, айтылмай отқан сырлар да бар, иә, қарап тұрсақ. Қалай айтсам екен, негізінен жігітке обидно ғой, обидно. Бірақ иә, Ақкенжені де түсінбеймін, жылдап ғасырлап күтіп үміткерлер келген кезде былай істеп. А ол всегда солай болады, қатысушылар жылайды, сықтайды, үміткер жоқ, анаған келіп жатыр, аңғаш менің қай жерім кем дейді. Үміткер келгеннен кейін уже тәкаппарлық басталады. Мен жаңағы ақшасы бар үміткерді күткен едім, ажыраспағанын күткен едім, неге бай жігіт келмеді маған дегендер басталады ғой, тәлпіштік қой бір сөзбен айтқан кезде. Және де Мейірбектің бір сөзі бар, таңдау құқығың жоқ дегенге қол жеткізіп жатыр ғой, енді келді ма, таныспайсың ба, өзің кездесуге шақыр дегенде оған келісесің бе жалпы? Мұқтажсың ғой сен де бетіне басқандығы. Негізі қой, ұл бала қыз бала болса да, ұл бала по-любому кездесуді бірінші жасау керек, шотты да өз төлеу керек, егер шот төлей алмасақ кездесу жасамау керек. Вот мен соны айтып отырмын ғой, жаңағы Ақкенже жаққа шығып жатқан. Мысалы жарайды, Ақкенжеге қатысушы үміткер болып келіп жатыр, бірақ сонда да жігіт поступок жігіттен болу керек қой. Бірінші күн жарайды, жұмыс бабымен келісе алмайды, ондай мысалы бүгін маған үміткер келді, мен де айттым бүгін келісе алмаймын, менде жұмыстарым бар, енді келіп жатырмын деп. Бірақ ертең кездесеміз дедім. Ертеңінде жігіт өзі кетіп қалған, бірақ күнге келген мысалы. Енді поступок жігіт жақтан болу керек дейді, бірақ жігіт бірден мен тіпті өзімді асырауға ақшам жетпей жатыр. Сені қайдан асыраймын деп айтқаннан кейін Ақкенже мүмкін сыйлағысы да келмей қалған шығар. Оны өзінен қасырайтын боламыз салықтама.